Риджер қаласы байрақты бәсекелерде ел намысын қорғап жүрген спортшыларға бай. Әсіресе қол күресімен айналысатын саңлақтар әлемдік додаларда әнұранымызды асқақтатып, көк туымызды желбіретіп жүр. Білікті бапкерлерден тәлім алған қарымды қыз-жігіттер жайында тілшіміз тарқатсын. Данияр Ауданбек армрестлингпен 10 жылдан бері айналысады. Осы уақыт аралығында республикалық, халықаралық деңгейдегі жарыстарда бақсына байтарлықтай нәтижелерге қол жеткізген. Параспорттан өткен ел біріншілігінде қатарынан 3 дүркін чемпион атанды. Азия және әлем чемпионы болды. 2017-те Польша қаласында призер болған. 2019-да Азиядан ал 2021-де әлем чемпионатына чемпион болдым. Осы спортпен айналысуым мектеп кезінен. Бұйырса осы спортпен ары қарай жалғастырам. Жалпы қол күресі білек күшімен қатар жылдамдық пен ептілікті қажет етеді. Даниярдың армашылықтың қыр-сырын үйреніп, кәсіби спортшы ретінде қалыптасуына жаттықтырушысы Әділжан Түсіповтың еңбегі зор. Талай мықты тәрбиелеген бапкердің арманы асқақ. Шәкірттерінің әлем шыңынан көріну үшін аянбай еңбек етуде. Екі чемпион мира, төрт призер миралар шығып жатыр. Және вот сонымен қатар сау балалармен қатар бізде мүмкіндігі шектеулі балаларды дайындалады. Солардың ішінде де бір чемпион мира, екі әлем жүлдегерлері бар. Төрт мастер спорт международный классы шығып жатыр. Енді менің өз ойымша осы аз уақытта 6 жылдың ішінде біздің осы қол күресі қарқынды дамып келеді деп ойлаймын. Енді алдағы болашақта да осындай нәтижелерімізді жоғалтпай, бұдан да жоғарғы нәтиже көрсетуге тырысамыз. Елде ұлттық спорт дәрежесіне көтерілген қол күресінің жастарды салауатты өмір салтына жұмылдыруда маңызы зор. Жылдан жылға аталған спортқа қызығушылық танытатын жастардың саны артып келеді. Қол күресін жанына серік еткен жас спортшылар болашақта жеңіс тұғырынан көрінсе, еңбектің зая кетпегені дейді бапкерлер. Мирас Марғалиев, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпараты.